бойы адам бір жерге қатты өзі байланып қалады. Сол байланып қалған нәрсесі болмай қалған кезде ол стресске ұшырап бастайды. А ол стрессті қай органмен қабылдады, сол органда сбой болады. Жүрекпен қабылдады ма, жүрегінде сбой. Ішімен қабылдады ма, ішімен сбой. Басымен қабылдады ма, басымен сбой. То есть қай органмен қабылдайды десең, вот, например, сіздің басыңыз ауырмайтын еді. Предположим, басқа жерге көшіп бардыңыз, сіздің басыңыз ауыратын болды. Ал сөйтсе, сен мынау ми арқылы мына жерге, новый жерге көшіп келдім, енді қандай болады екен, қалай күн көремін деп уже мимен қатты қабылдап нагрузка бастаған кезінде, сол кезде сенде не болады екен, мида сбой болады екен. Сол себептен басың ауырып бастайды, ұйықтай алмай қаласың. Ал ол органға, денеге, миға, санаға түсіндірген кезінде бұл қалыпты жағдай. Бұл жерден қорқудың қажеті жоқ. Егер де сен бұрын жерде ана жақта басқалай өмір сүрсең, бұл жерде де өмір бар. Вообще ризық несібе Алладан келеді. Сенің бүгінгі ризығың қаяқтан келеді? Айлығың жақсы бола ма, жаман бола ма? Сен андай жетістікке жетесің бе, жетпейсің бе дегенді миға түсіндіре тұра Аллаға тәуекел еткенде мына аурулардың бәрі кетеді.